Мамырдың 9-ы жеңіс мерекесін бір болып атап өтуге жиналған тұрғындар үшін Қазақстан Конституциясы көшесінің өні бойында түрлі шаралар ұйымдастырылды. Жерлестеріміз концерт тамашылап, фото көрмелермен таныса алды. Сондай-ақ аспаздар мерекені тойлаушыларға арнап нағыз әскери далалық ботқа пісірді. Жеңіс күні әскери патриоттық әндер қаламыздың түкпір-түкпірінен есілді. Өңір өнерпаздары отты жылдары сарбаздарды жігерлендірген үздік әндерді әуелете шырқады. Мамырдың 9-ында күнде шуағын молынан төгіп тұр. Бас алаңға жиналған халықтың қарасы қалың. Петропавлдықтар мен қала қонақтары отбасы мүшелерімен бірге келген. Біразы концертті тамашалап, субұрқақтың саясында демалуда. Біз өмір сүрсін деп, жандарын аямай, осы бүгін күнгі жетсін деп, солай жандарын аямай бізді солай не соғысқан ғой. Сол кісілерге рахмет айтамын мен. Мен атамның аты Сүлеймен Қожабек. Ол Ленинград қаласында соғысты. Стрелок болды. Осы маңда ішкі істер департаментінің ұжымы шатырлар жайып келушілерге әскери ботқа таратты. Әскери ботқа дайындадық. 1000 адамға әскери дайындалған ботқамыз бар. Не шайымыз 1000 адамға дайындалды. Өзі 41-45 жылғы соғыс кезіндегі даярлағандай даярлап, өзімізше осы халыққа міне таратып атырмыз. Кішкентай балапандарымыз, өсіп келе жатқан аталарымыздың, әжелеріміздің осы қан майданмен осы келген ұлы жеңісімізді ұмытпасын ешқашан. Ал облыстық тарихи өлкетану музейінің алаңында солтүстік қазақстандық батырлар атауымен фотосуреттердің көрмесі ұйымдастырылды. Мерекені атап өту үшін орталыққа шыққандар осы жерде сәл аялдап, бала шағаларына ержүрек жауынгерлер туралы қысқаша мәлімет беріп жатты. Мерекеге орай бүгін міне музейіміздің алдында солтүстік қазақстандық батырлар атты көрме қойып отырмыз. Бұл көрмеде яғни 55 кеңес одағының батыры және де 11 даңқ орденінің толық иегерлері туралы айтылады. Осы жерде майдан даласынан әкелінген қару-жарақпен танысу мүмкіндігі берілді. Мәселен, жерлестеріміз Драгунов пулеметін қолдарымен ұстай алды. Музей қызметкерлері келушілерге өзге де бұйымдар жайлы ақпарат берді. Берік Қасен, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.